Selam dostlar, menin kanalıma hoş geldinizdir. Videonu görmezsen burun kanalıma tirkelip, qoŋrow şanın suretin basa ketuudu unutpaŋızlar. Bugünkü videomuz tamır soğusu turalı bolmaq. Tamır soğusu qanday aurulardan belgi beredi? Kibir dərgeler men emdik kasiyetleri bar jandar, sırqat adamların tamırını ustap oturbaq, mazalağan derdin döp basatını bar. Eğer tamır bülkülügünün jıldamdığını bilseniz, siz de özünüzge diagnoz koya alasız. Mamandardın pikirinşe, ol üşün medicinalık bilimnin kajeti jok eken. Tek uaqıt esepteytin sağatınız ben tamır soğusun seze alatın kabiletiniz bolsa jetkilikti. Tamır soğusun turup da, oturup da, jürüp de, jatıp da tıngdasanız boladı. Tek mına jay jadıñızda bolsın. Sağ adamın tamırı minutuna 60-80 ret soğadı. Ритмикалык соғуы бір қалыпты болуы тиіс. Осы көрсеткішке қарап, ауру түрлерінің нәтижесін шығара аласыз. Айтпақшы, қате болмау үшін тамыр соғысының тамақтанып болған соң денеге физикалық жүк түскенде қарын аш кезде тыңдамаңыз. Тамыр соғысының жиілігі кімде қанша? Минутына 45-тен төмен болса, ол жүрек ауруынан немесе әлсіздік пен шаршағандықтан хабар береді. Мұндай жағдайда кардиологтың көмегіне жүгінген артық болмас. 59-46. Ақсатағы қалқанша безінде темірдің азығын ескереді. Эндокринолог маманнан кеңес алыңыз. 81-100. Гипертония ауруының белгісі болуы мүмкін. 100-ден жоғары болса, бұл қалқанша безіндегі темірдің көбейіп кетуін білдіреді. Егер тамырыңыз біресе баяу, біресе қатты соқса, ол жүрек ақауының белгісі екен. Тамыр соғысы мүлде баяу сезілсе, қан азықтан хабар беріп жатқан болуы мүмкін. Ескерту, тамыр соғысын тыңдағаннан кейін өз бетіңізше ем жүргізбеңіз. Егер денсаулығыңызда қандай да бір сенімсіздік байқасаңыз, міндетті түрде маман дәрігерлерге қараңыз. Ауырып еміздегенше ауырмайтын жол іздеңіз. Егер видеомыз сізге пайдалы болған болса, лайк басып, комментарий жазып, достарыңызға таратуды ұмытпаңыздар.